мемлекет басшысы төтенше жағдайлар министрі сырым шәріпхановты қабылдады ол атқарып жатқан жұмыстар мен жоспар жөнінде баяндады құтқару бөлімшелерінің материалдық техникалық базасын жарақтандыру өрт сөндірушілердің кадрлық әлеуетін арттырып әлеуметтік қорғау шараларын күшейту жөнінде президентке ақпарат берілді қасым жомарт тоқаев министрлікке төтенше жағдайларды азайту азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған шараларды жүзеге асыруды тапсырды